Еліміздің тарихында әйелдер әрқашан маңызды рөл атқарған. Конституциямыз халықты ер әйел деп бөлі жарып қарауға кемсітуге тыйым салады. Сондай-ақ, соңғы жылдарда қоғамдағы әйелдердің рөлі мен теңсіздік мәселесін реттеу мақсатында бірқатар заң жобасы қабылданды. Жақында ғана мәжіліс депутаттары әйелдердің құқы мен балалардың қауіпсіздігіне қатысты заң жобасын мақұлдады. Әйелдердің құқын шектейтін менталитетімізге жат тенденцияларға жол берілмейді. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Еліміз бүгінде әйел құқын қорғауға ерекше назар аударады. Соңғы жылдары отбасылық, тұрмыстық, зорлық-зомбылық үшін жауапкершілікті күшейту және еңбек кемсітушілігін жоюды көздейтін кешенді шаралар қабылданды. Мемлекет әйелдердің саясатпен айналысу, мемлекеттік басқару, бизнеске қатысу мүмкіндіктерін жүйелі түрде кеңейтуге мүдделі. Елімізде гендерлік саясатты тиімді жүзеге асыру үшін институционалдық және нормативтік база құрылған. Сондықтан тәуелсіздік алғалы қоғамдағы арулардың рөлі едәуір ілгерілет. Қазір қай салада болмасын қыз-келіншектердің айтарлықтай үлесі бар. Соңғы жылдары бизнесті ұршықша еретін әйелдер көбейген. Сұлулар басқаратын шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 43%-дан асты. Сондай-ақ құқық қорғау саласында қызмет ететін әйелдердің қатары артқан. Ал төтенше жағдайлар қызметінде 6000-нан астам нәзік жанды қалтықсыз қызмет етіп жүр. Олардың 24-ті басшылық қызметке көтерілген. Жаһандық рейтингтерге сәйкес Қазақстан гендерлік саясатта Орталық Азияда көшбасшы қатарында тұр. Еліміз әйелдерді квазимемлекеттік сектор корпорацияларының директорлар кеңесі мен басқармаларында ірі компаниялар тобында ілгерілету үшін 30% квота бөлген жалғыз мемлекет. Сондықтан болар дүниежүзілік экономикалық форумның зерттеуіне сәйкес Қазақстан 80-нен 62-ші орынға көтерілген. Мемлекеттік қызметтегі әйелдердің, жастардың және мүмкіндігі шектеулі азаматтардың санын көбейту керек. Ел президенті бұл жайлы жақында ғана айтқан болатын. Олардың әсіресе басшылық құрамда қызмет етуіне барынша мүмкіндік беру керектігін жеткізген. Мәселен, саяси қызметкерлер арасында да елеулі теңсіздік байқалады. Олардың қатарындағы әйелдердің саны 10%-ға жетпейді. Мемлекеттік аппараттағы әйелдердің үлесі 55%-ға жуықтағанына қарамастан, басшылық құрамда бұл көрсеткіш 39%-дан аспайды. Өз тәжірибемнен білетінім, әйелдерді қызметке тарту керек. Біріншіден, ер адамдар ренжімесін, әйелдер жұмысқа өте мұқият, тиянақты қарайды. Ер адамдармен салыстырғанда жемқорлық әрекеттерге бейім емес. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі агенттіктің статистикасы соған меңзейді. Саяси қызметкерлер арасында да елеулі теңсіздік байқалады. Олардың қатарындағы әйелдердің саны 10%-ға жетпейді. Мемлекеттік қызметтегі жастардың үлесіне қатысты да диспропорция бар. Мемлекеттік қызметтегі әйелдердің, жастардың және мүмкіндігі шектеулі азаматтардың санын көбейту керек. Олардың әсіресе басшылық құрамда қызмет етуіне барынша мүмкіндік берген жөн. Бүгінгі қоғамда еңбекті ерлермен қатар атқарып, ауыр жұмысқа да білекті сыбана кірісетін, сонысына қарамастан бала-шағаның да бабын тауып, отбасының ұйытқысы бола білетін нәзік жандар аз емес. Заты әйел жаны нәзік болғанымен мойнына ауыр жүк артылған әйелдердің еңбегі ерен. Мәселен, қазір прокуратура органдарында 1000-нан астам әйел қызмет атқарады. Олардың арасында 70-ге жуық қыз-келіншек басшылық лауазымда. Шенді адам дегенде алдымен көз алдына ер адамның келбеті елестері анық. Тек жігітке тән саналатын қызметтерде бүгінгі күні нәзік жандарда қалыспай сап түзеп жүр. Солардың бірі Қарлығаш Кенжеғалиева. Ұлтқа қызметті абыройлы міндет санаған ол. Құқық қорғау саласында 20 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Бұл салаға кездейсоқ тап болмапты. Оның айтуынша, мамандық таңдауда атасының рөлі айрықша болған. Оған қоса Қарлығаш өз заманында кітапханаға барып, сол кезден заңға қатысты оқулықтар оқыған. Осылайша саладағы сауаты ашылып, қызығушылығы артыпты. Атамның тәрбиесі ма, атамның берген батасы ма, менің мінезімнің қалыптасуына, осы жолға түсуіме, может, оның да септігі тиген болар. Әділдікте қарайтын, адамдарға көмек көрсететін, сот болады деп атам айтатын. Мен атамның армандаған сот болмасам да сол құқық қорғау саласында алысқа кеткен жоқпын, құқық қорғау саласында қызмет етіп келемін. Біздің әулетімізде заң саласында қызмет жасаған адам болған емес.
Шенді елдің жұмысы аса ыждағаттылықты талап етеді. Себебі ол сотқа дейінгі тергеп тексеру, күдіктінің кінәсін дәлелдеу секілді жауапты жұмыстарды атқарды. 100-ден астам қылмыстық істің бетін ашуға үлесін қосты. Сәйкесінше саланың үздігі атанып, түрлі алғыс хат және төсбелгімен марапатталған. Қазірде заңнаманы ескере отырып, әрбір құжаттың қатесіз жазылуы да оның тікелей міндетіне кіреді. Себебі азаматтарды қабылдап, түйткілді мәселеде оң шешім шығаруға септігін тигізіп жүр. Жалпы қоғам да екінің бірі игере бермейтін бұл салада қызмет ету үшін бастысы жұмысыңды сүйу керек, дейді Қарлығаш Кенжеғалиева. Мен өзім әйелдан болғандықтан және бұл жерде енді үйдің жұмысы, бала тәрбиесі, соған қарамастан ер азаматтардан қалыспай қызмет етуге тырыстым, әлде тырысып келемін. Сотқа дейінгі тергеп тексеру саласы және сотта күдіктінің кінәсін дәлелдейтін тергеуші ретінде бұл салалардың өте қиын. Бұл жерде әрбір адамның тағдыр шешілетін сала. Құқық қорғау саласында ер азаматтармен ұйық тіресе жұмыс істеп жүргендердің бірі Әсем Кәкетаева. 10 жылдан бері прокуратура органдарында қызмет етеді. Жамбыл облысының тумасы бүгінде Ұлытау көлік прокурорының орынбасары қызметін абыройлы атқарып жүр. Жалпы бұл аймақты басқа өңірлермен жалғайтын 700 шақырымға жуық темір жол бар. Республикалық маңызға ие автокөлік жолдарының ұзындығы 1000 шақырым болады. Ал Әсем Кәкетаеваның басты міндеті осы жолдар бойы ойындағы заңдылықты қадағалау. Ұжымдағы жалғыз ару бұл міндетті жауапкершілікпен атқарып келеді. Мысалы, өткен жылы Ұлытау көлік прокуратурасы 30-ға жуық адамның құқығын қорғаған, заң бұзған 20-ға жуық қызметкер тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Бұл ретте әйелге тән нәзіктігін жоғалтпай-ақ тәртіпті қадағалап жүрген Әсемнің еңбегін атап өту керек. Әсем Кәкетаева қалтықсыз қызметі үшін 2020 жылы президент жарлығымен жауынгерлік ерлігі үшін мемлекеттік наградасымен марапатталған. Бала кезімнен армандаған мамандығым болғандықтан кейін маған әрбір жұмыс күні маған қызық. Сол себепті жұмыста еш шаршауды білмеймін. Өз тұрған елімде заңдылықты сақтау үшін бала кезімнен заң қызметкері болуды армандап осы қызметке келдім. Ер адаммен бірге атсалысып қызмет атқарып жүрміз. Жұмыстан ешбір қиындығын байқаған жоқпын осы күнге дейін. Бұл жұмыста бәріміз офицеріміз, бәріміз тік тұрып бірдей қызмет атқарудамыз. Бұл салада қызмет ету үшін де білім, біліктілік, еңбекке қабілет керек. Мәселен, Сәуле Сапаралиеваның мойнына үлкен жауапкершілік артылған. Себебі ол құқық қорғау академиясының институт директоры қызметін тізгіндеп келеді. Расында прокуратура органдарының жүгі жеңіл емес. Жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін жан-жақты, сапалы қарау, азаматтардың бұзылған құқықтарын қалпына келтіру прокурор жұмысының басты бағыттарының бірі. Академияда білім алушылар нақты саланың ерекше терне үйренеді. Бұл тұрғыда Сәуленің шәкірт тәрбиелеуде үлесі зор. Бұдан бөлек прокуратура сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет және экономикалық тергеу органдарында жүрген әріптестерінің біліктілігін арттыруға септігін тигізеді. Өткен жылы кәсіби біліктілікті арттыру бағытында мұнда 400-ден аса қызметкер оқытылды. Жаһандық қауіп-қатерлерге қарсы тұру жөніндегі аймақтық хаб аясында 26 білім беру шарасы өткізіліп, нәтижесінде 700-ден астам қызметкер біліктілігін арттырды. Ал оқу шаралары алыс жақын шетелден сарапшылар тартылған. Құқық қорғау органдарында кездесетін пәндерге ғана емес, сонымен қатар ең бастысы осы құқық қорғау органдарында әдет ғұрып, яғни сол жерде өзінің этикалық кодексі қалай ұстану керек, қандай тәрбие алу керек, басшылықпен сөйлесу, ең бастысы халықпен сөйлесе білу, халыққа өзінің құқық қорғау қызметкері ретінде таныта білу, яғни соның барлығын бізді үйретеді. Әрине, жас буынды тәрбиелеу оңай емес. Құқық қорғау органдарының сан салалы қызметінің ішінде де мамандардың атқаратын түрлі міндеті мен көптеген бағыты бар. Темірдей тәртіпке төзіп, заңнаманы меңгерген әйелдердің үлесі қазір артып келеді. Бұл ретте біз мына маңызды жайтты ұмытпағанымыз абзал. Олар ең алдымен ана мәртебесіндегі шенді қызмет пен үй шаруасын қатар алып жүрген нәзік жандар, батылдық пен ерлікті, төзімділік пен қайсарлықты бойына сіңірген кейіпкерлеріміздің жолы көпке үлгі болары сөзсіз. Альмира Оразбай, 24 кезет. Бүгінде қос иығына пагон тағып, әділет саласында ерлермен бірдей еңбек етіп жүрген қыз-келіншектер қатары арта түскен.
атқарушы өкілді және сот органдарында мемлекеттік, квазимемлекеттік және корпоративтік секторлардағы шешімдер қабылдау деңгейінде әйелдердің үлесі былтыр 25% болды. Ал бұл көрсеткіш 2027 жылға қарай 27, 2030 жылға қарай 30%-ға жетпек. Нардың жүгінде жауапкершілік арқалап жүрсе де, олар отбасында әйел ана екенін ұмытқан емес. Мереке құтты болсын. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.